Бразилияда соңғы 17 жылда болмаған сары безге көршіп тұр. Індетті жұқтырғандардың саны 100-ге жуықтап, елді дендеген дерттен 47 адам көз жұмды. Тропикалық Африка, орталық және оңтүстік Африкада кең таралған қауіпті ауру қазір елдің 5 аймағында белең алып тұр. Дәрі-дәрмек пен екпеге сұраныс артып, емханаларда кезек күткендердің қарасы қалың. Тіпті ауру жұқтырмаған 3 ауданның өзінде вакцина жетіспей жатыр. Дегенмен Денсаулық сақтау министрлігі 5,5 миллион екпе бөлінгенін хабарлады. Алдағы кезде тағы 11 миллионнан астамы жеткізілуі тиіс. Бізде аурудың алдын алып тез әсер ететін вакцина бар. Денсаулық сақтау министрлігіне жаппай екпе жүргізуді емес, ауру қауіп төндірген аймақтардағы тұрғындарды вакциналауға кеңес бердік.